кез келген өркениетті ел үшін айрықша маңызды. Журналистер өз еліне және азаматтарына шынайы жанашыр болуға тиіс. Бұқаралық ақпарат құралдары бекерден бекер төртінші билік деп атанбаса керек. Сол себепті сіздер жұрттың санасы мен сезіміне ықпал ету мәселесіне мұқият қарағандарыңыз жөн. Мен мұны журналистер қауымына арнайы тапсырамын. Дей келе бақ туралы заңды қайта қарау керектігін тапсырды. Бұл әрине біздерді бақ саласында қызмет ететін журналистерді қуантты, алға қарай адымдап басып, білек сыбанып, белсене жұмыс істеуімізге үлкен серпін берді деп айта аламын. Осы орайда осы сәтті пайдаланып, журналистердің де бір-екі ауыз ұсынысын, мұң-мұқтажын жеткізгім келеді. Біріншіден, журналист билік пен халық арасындағы алтын көпір болған соң, түрлі биліктің атқарушы органның әртүрлі өкілдері журналистерге ақпарат алу кезінде жедел әрі сапалы уақытылы шұғыл беруін сұраймыз ақпаратты. Себебі халыққа ақпарат тез шұғыл тарауы ең бірінші мәселе. Келесі кезекте журналистер түрлі тақырыптарды елдің айтып жүрген халықтың аузындағы тұрғындардың көтерген түйткілді мәселелерін басылым бетінде, газет бетінде әрқашанда, әр уақытта шама шарқынша халық қадірінше көтеріп келеді. Тек біздің көңілімізді көншітпейтіні соған сол сынға арнайы сол сынға ұшыраған мекеме немесе басқарма тарапынан қайтарым қарымта жауаптың қайта берілмеуі. Осыған сыни материалдарға назар аударып, жауапты органдар жауап берсе уақытылы. Осыны бір заңға да енгізетін уақыт жетті деп ойлаймын. Себебі бұл сыни материал тегінен тектен текке жазылмайды. Елдің мұқтажы болғасын, мұң мұқтажы болғасын газет бетінде көтереміз.